өткен бүгінгі айтыс. Кешегі Жамбылдар, оның бертін келе осы тәуелсіздік жылдарындағы, 80-ші жылдардағы ақындардың барлығының мақсаты бір, осы алтын көпір болу деп ойлаймын. Айтыс өнерінде жарқырап жанып келе жатқан жас жұлдыз Медеу Мырзатай. Жұлдызы жанып жатқан бұл баланы жұлдыз әпкем шақырып тұр ысқылдай қаяғы. Қаламызға белгілі әнші Ақтөре Асқар ағамыз осы арнайлы алғаш шыққан күні сұрап алды, осы әнді маған бер, мен айтайын деп. Ұсындым әнді бір жағынан өзім де. Өткен күннің өзінде төрешкенді, үзе салдың сезімнен неге шідерді. Хат жазыспай кетсең де хабарсыз қалған, тағдырыңа жазғанын көресің енді. Жан сусар хабарында, дүйсенбі 19:30-да Жамбыл телеарнасынан бірге тамашалайық.